Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен, Сапарбаева Замира Абдикадировна, педагогикалық шеберлік орталығының Шымкент қаласындағы филиалы тренері. Бүгінгі вебинарымның тақырыбы сабақты жоспарлау моделі жайында болмақ. Сабақты жоспарлау моделінде нақты неге тоқталмақпын? Жалпы сабақты біз жоспарлау барысында сабақ жоспарын жазу барысында мұғалімдердің көпшілігі бірден оқулықты ашып, оқулықтағы тапсырмаларға, оқулықтағы ресурстарға шолу жасай бастайды. Осы бір жайттарға назар аудара отырып, сіздермен Назарбаев зияткерлік мектептерінің мұғалімдеріне өткізілген курстан алынған материалмен бөліскім келіп тұр. Себебі бұл барлық мұғалімдерге маңызды деген бір ойда тұрмын. Жалпы жоспарлау бізде неден басталу керек? Әрине, пән бойынша оқу бағдарламасымен жұмыста. Оқу бағдарламасымен жұмыс істеу барысында біз қай тарауда жұмыс істеп жатырсыз, сол тараудағы оқу мақсаттарына шолу жасайсыз. Оқу мақсаттарын зерделеп, оларды саралап деген, мысалы, жеңілдері қайсы, қиын мақсаттар қайсы, қай мақсаттардан бастаған дұрыс 90-ды, 90-ның басында қай мақсаттармен жұмыс істеп, 90-ның соңына қарай қай мақсаттарға көшуіміз керек. Немесе тілдік пәндерде 4 дағды бойынша айтылым, тыңдалым, жазылым, оқылым дағдылар бойынша қай мақсаттарды бір-бірімен үйлесетін мақсаттарды ойластырып алу керек. Бізде мысалға айтылыммен оқылымды комбинировать етуге болады, немесе айтылыммен тыңдалымды комбинировать етуге болады. Осы екі мақсаттарды екі түрлі дағдыны алған кезде екі түрлі дағдыға байланысты оқу мақсаттарын да мұқият қарастыруымыз керек. Түрлі бағыттағы оқу мақсаттары өтсе бір сабақ аясында оны толықтай оқушыларды сол мақсаттарға жеткізу қиын болып кетуі мүмкін. Керісінше, мысалға айтылым барысында, айтылымға мақсат алған болсаңыз, айтылым барысында белгілі бір тыңдалымға арналған мақсаттарды кіріктіріп жіберуге болады. Сонда сіз бір тапсырма аясында, оқушыға берілген бір тапсырма аясында екі оқу мақсатын іске асырып жіберуге болуы мүмкін. Ол үшін мұғалім оқу мақсаттарын терең зерделеу керек. Яғни бір-бірімен жақсы үйлесетін екі, үш мақсат кейде болуы мүмкін. Бір тапсырма аясында іске асырып жіберуге мүмкіндік беретін мақсаттарды жақсылап қарастырып алса, өте тиімді болады мұғалім үшін. Және балалар үшін. Олар бір сабақтың ішінде, мысалға айтылымға бір мақсат қойылып, ал тыңдалымдың мақсаты мүлдем басқа форматта болатын болса, екі түрлі тапсырма берілу керек қой, енді әрине жарайды, екі түрлі тапсырма болғанмен де олар бір-бірімен қатты үйлеспей тұрса, тыңдалымнан айтылымға немесе айтылымнан тыңдалымға өткен кездегі переход бар емес пе, өту, сол өту процесі, сол жердегі көпіршені мұғалімге ұйымдастыру қиын болып қалуы мүмкін. Кейін мұғалімдер вообще ол жайында кейде ойланбайды да, яғни бір тақтадан бір тақтаға өтіп жатқан кезде жаңағыдай көпірше болуын, оқушыларға екі тапсырма арасында бір байланыстың болуын, бірімен бірі шығып тұрса тіпті керемет, бірімен бірі жақсы байланысып тұрса өте керемет. Сол жайттарды кейде назардан тыс қалдырып қоямыз. Және дайындық жұмысында біз не істейміз? Пәнішілік байланыстарды анықтаймыз. Пәннің ішінде мен айтып отқан байланыстарды анықтауымыз керек. Пән аралық байланыстарды анықтасақ болады тіпті. Басқа пәндермен, басқа пәндерде қандай тақырыптармен жақсы үйлесіп тұрған мәселенде. Сонымен бүгін мен сіздерге ұсынатын сабақты жоспарлау модельдерінде түрлі модельдер бар. Нақты бүгін мен сіздерге SHU деген модельді ұсынғым келіп тұр. Бұл әрине ағылшын тілінен алынған. Әрбір әрпі ағылшын тіліндегі белгілі сөздерді белгілі мағынаны белгілі бір концепцияны білдіреді, сондықтан осылай SHU деп аталады. Әрине қазақша аудармасында ол басқа болып кетеді. Дегенмен де ол енді әрбір бөлігіне тоқталып көрейік, жеке-жеке тоқталатын болсақ.
бірінші issue дегенде E әрпінен басталады, ол analyze learners. Яғни не істеу керек, оқушылардың қажеттіліктері мен жеке ерекшеліктеріне талдау жасаймыз. Оқушылардың қажеттіліктері. Яғни сабақты жоспарламаңыз бұрын. Сіз 7V-ға жоспарлап отырсыз ба? 7-ші бұлай санап оқушылардың қажеттіліктерін. 7-ші V. 6A-ға жоспарлап отырсыз ба? 6-ші А сынып оқушылардың қажеттіліктері қандай? Ол сыныптың оқушылардың ерекшеліктері қандай? Осыны талдау жасай отырып бар жоспарлауға кірісеміз. Яғни бізде болады, мысалы, кейде 7A мен V-ға бірдей жоспар жасайсыз, бірақ 7A-да сіз жоспарлаған жайттар белгілі бір форматта орналады, 7V-да басқа форматта орналады. Неліктен? Себебі әр сыныптағы оқушылардың қажеттіліктері әртүрлі, және ерекшеліктері әртүрлі, мүмкіндіктері әртүрлі. Бұл жерде неге назар аударуға болады? Біріншіден оқушының оқытудың жетекші стилін анықтап алу, яғни сіз осы сабақта аудио материалды қолданасыз ба, визуалды материалды қолданасыз ба, жоқ тактильді ма. Біз білеміз, оқушылардың оқу стилі әртүрлі. Визуал балдар бар, бізде сыныпта аудиал балдар бар, және кинестетик балдар бар. Әрине бізге сол балдардың бәрін қажеттілігін қанағаттандыра алсақ тіпті керемет. Себебі оқыту үдерісінде бала үйреніп жатыр, үйреніп жатыр. Ал енді оның үйрену стилі өзінің бір өзгеше болғандықтан оқыту сол үйрену стиліне сай келмей қалса, әрине ол дискомфорт тудыруы мүмкін, немесе үйрену тиімсіз болуы мүмкін, нәтижеге кереметтей сіз күткендей нәтижеге алып келмеуі мүмкін. Себебі мүмкіндіктер және қажеттіліктер сай келмей тұр. Оқушылардың бастапқы құзыреттерін дайындық деңгейін анықтау. Яғни белгілі бір тақырыпты мен мысалы жоспарлап отырмын ба, 7A-ға олардың 7A-ға сабақ беріп жүрген мұғалім ретінде, оларды жақсы бақылап жүрген мұғалім ретінде, мен олардың бастап құзыреттіліктерін және осы тақырыпты қабылдауға дейін деген қабылдауға қатысты дайындықтарын білемін. Демек мен сабақтың басындағы кіріспе бөліміндегі сабақты қалай бастау керек екенін осы жайттарға негізделе отырып жоспарлауыма болады. 7V-дағы балалар мысалға ол жайында мүмкін хабарсыз шығар, ол жердегі балалар кішкене дүниетанымы жақсы бір керемет кең емес шығар, көптеген әлемде болып жатқан жаңалықтардан хабарсыздау болса, оларға мүмкін мен белгілі бір осы бүгінгі белгілі бір тақырыпты өткелі тұрған тақырыбымды кіріспесін басқаша ұйымдастыруым керек шығар. Осы жайында ойланамыз. Оқушылардың жас ерекшелігін, академиялық қабілеттерін, тіпті жынысын, қызығушылықтарын, мотивациялар мен қажеттіліктерін анықтау керекпіз. Яғни жоспарлауды бастар алдында біз осы жайттарды міндетті түрде ескеруіміз керек. Әсіресе жас ерекшелігін көп жағдайда біз енді ескеріп жатамыз. 6-шы сынып оқушылары шамамен мынаған қабілетті емес, немесе мына жайттарды біледі, мына жайттарды әлі білмейді деген сияқты. Енді қызығушылықтар мен мотивациясы, осы жерде сіз өткеріп тұрған тақырып аясында белгілі бір оқушының ерекше қызығушылығы бар екенін білсеңіз, егер сіз оқушыларыңыз жақсы танысаңыз, әрине сіз сол оқушының әлеуетін қолдана аласыз сол сабақта. Оны уже алдын алып ойластыру керек еді, сол сабақты өтпейді. Мүмкін кіріспе бөлімін қандай да бір шағын жаттығуды, мега шабуыл болсын, немесе басқа бір жаттығу болсын, оны ұйымдастыруды сол оқушыға мүмкіндік беру керек пе еді. Өйткені оның сол тақырып аясында білімі бар ғой, тәжірибесі бар, бастысы қызығушылығы бар. Ал бала өзі жақсы қызығатын нәрседе өзін потенциалын көрсеткісі келеді. Өзін ол сенімді сезінеді біріншіден, ол сол сферада, сол тақырып аясында ол өзін жақсы сенімді сезінеді. Ал демек сенімді сезінсе, ол өзінің мықты жақтарын біледі, және соны көрсеткісі келеді, бөліскісі келеді. Сондықтан сіз сондай жайттарды әрине мүмкіндік берсеңіз, ол тіпті жақсы. Енді жалпы қараңыздаршы, біз неге осы сабақты жоспарлаудың моделіне тоқталып отырмын деген нәрсені кішкене айтқым келіп тұр. Хаотично былай ат үсті жоспарлау
болмайды сабақта. Өйткені сабақта белгілі бір жүйе бар. Сабақ жоспарының міндетті түрде жүйесі бар. Кейде біз ол тек қана сабақтың басы, ортасы, аяғы, яғни қорытынды бөлімі деп қана қарастырамыз. Ал негізі ол жерде бірнеше этаптар бар сабақты жоспарлау барысында. Ол этаптар оқушының жаңа материалды қабылдауының, тиімді қабылдау үшін және нәтиже жақсы болу үшін этаптарды жүйелі түрде сақтансақ, әрине біз жақсы нәтижеге жетеміз. Сондықтан да сабақты жоспарлау барысында белгілі бір модельге сүйене отырып жасасақ, өзімізге әбден соны дағдыға айналдырсақ, онда өте жақсы болады. Әрине, егер де ол модель сіздің оқытуыңызда нәтиже беріп жатса. Мысалы, сізге осы SHO моделі нәтиже бермесе, сіз басқа модельге көшсеңіз болады. Хантердің моделіне көшсеңіз болады, мысалы. Келесі сабақты жоспарлау моделіндегі келесі қадам ол S деген әріпті. State, Standards and Objectives, стандарттар мен мақсаттарды белгілейміз дейді. Бұл жерде біз не істейміз? Бұл жерде біз аудитория, яғни бұл оқу мақсаты кімге арналған? Оқу мақсатын алдыңыз, ол оқу мақсатын білесіз мемлекет ол стандарт ретінде беріп отыр. Біз барлық оқушыны осы оқу мақсатына жеткізу керекпіз. Енді біз алдымызда оқушылардың қанша пайызы, қаншауы осы оқу мақсатына нақты жүзер жете алады. Ойлануымыз керек. Жете алмайтындарға мен не істей аламын? Оларға мен қандай қолдау көрсете аламын? Бұл сіздің әр саралауыңыз бар, дифференциация, саралау. Белгілі бір оқушыларға қолдау керек екенін біліп отырмыз, ол түсініп отырмыз. Мысалы, мәтіннің негізгі идеясын анықтау деген оқу мақсаты болатын болса, оқушы бір беттен тұратын мәтінді оқу керек болса, мен мысалы ағылшын тілі пәнінде, мен сыныптағы белгілі бір оқушы ол оқу мақсатын орындай алмайтынын біліп тұрмын. Ол мен жоспарлағандай 6 минут ішінде сол мәтінді толықтай оқып, негізгі идеясын анықтауға арналған 4 сұраққа жауап бере алмайтынын біліп отырсам, мен оған не істей аламын? Оған қандай қолдау көрсете аламын деген жайтты ойлануым керек. Ары қарай келесі тәртібі. Тәртібі немесе оқу үлгерімі қандай? Яғни осы сыныптағы оқушылардың оқу үлгерімі қандай? Олар осы оқу мақсатына қаншалықты жете алады деген мәселе бойынша мен ойлануым керек. Ну, жете алмайтындарға жаңа ғана мен айттым, біз қандай да бір саралаудың тәсілін қолдануымыз керек. Ары қарай, қазір кешіріңіздер, мен бір. Келесі шарттар. Тәртібі немесе оқу үлгерімі. Дейді шарттар. Шарттар тәртібі немесе оқу үлгерімінің шарттары қандай? Яғни осы оқу мақсатына біздің оқушылар жету үшін қандай шарттар қажет? Осы оқу үлгерімін оқушылардың күтілетін нәтижеге жеткізу үшін қандай алғы шарттар міндетті түрде қажет? Сол жайында мен міндетті түрде ойлану керекпін, өйткені оны байлауға жариялау керекпіз. Байлау ол жайында білсе, оның сол оқу мақсатына жетуге мүмкіндік жоғарырақ болады. Деңгей, білім немесе дағдылар қандай деңгейде игеріледі? Осы оқу мақсатына, сіз жаңа бір сабаққа көздеп отырған оқу мақсатыңызға балалар жету үшін қандай дағдылар және қандай деңгейде игерілу қажет? Ол тілдік пәндер болатын болса, біздің 4 дағдымыз бар, тілдік пәндерде. Сол дағдылар қандай деңгейде игерілу керек? Кейде болады, жазылымға жеңіл оқу мақсаты берілуі мүмкін. Жай ғана тақырыптық сөздерді дұрыс жазу. Мысалы, оңай мақсат. Бұл жерде жазылым дағдысының жоғары деңгейі талап етілмейді. Ал енді керісінше. Эссе, белгілі бір тақырыпқа эссе жазу керек болатын болса, яғни алдымен жоспарын жасайды, одан кейін сол жоспарын қайта қарастырады, сосын сол жоспарға сай жазады, өзінің жазған жұмысын өзі тексереді, содан кейін барып жұмысты ұсынады. Бұл жерде бірнеше қадамдар тұр. Бұл таксономиясы бойынша бұл жоғары деңгейде оқу мақсаты және оқушылардың жоғары деңгейде жұмыс істеуі талап етіледі. Қарап тұрсаңыз, екі тапсырмада жазылым дағдысын
қамтитын тапсырма. Жай ғана тақырыптық сөздер дұрыс жазу, немесе эссе жазу. Екеуі де жазылым дағдысына бақыттылға, бірақ екеуінің деңгейі екі түрлі. Және сабақта оқу мақсатына байланысты біз белгілі бір сабақ мақсатын, оқу мақсатындағы дағдыға байланысты оқушылар қандай деңгейде жұмыс істейтіндігін алдын ала анықтап, оны оқушыға жариялап түсіндіріп алғанымыз өте жақсы болды. Оқушы біліп отыр, бүгінгі оның жұмыс қандай деңгейде болу керек еді. Әсіресе сіз мұны бағалау критерийлері арқылы жақсылап түсіндіріп айтып, жеткізіп, таныстыру керексіз. Бала сабақтың бірінші минутынан бастап не үшін отырғанын және алдағы уақытта не істейтінін біліп отыру керек. Келесі қадам. S деген әріп Select Strategies, Technology, Media and Materials. Бұл жерде не істейсіз? Стратегиялар, технологиялар, медиа және материалдарды таңдайсыз. Біздің негізі көп істейтініміз де осы, көп жағдайда. Біз не істейміз? Стратегияларды қандай әдіс тәсілдерді қолдансам болады осы сабақта деп кейде біз бірінші кезекте осыдан бастап кетеміз. Ал көріп тұрсыз бұл үшінші қадам. Енді барып біз қандай әдіс тәсілдерді қолдансам болады, қандай технология түрін қолдансам болады. Google Forms пен бір сауалнама алып жүрсем бе екен, жоқ бір сұрақ қойып Padlet тақтасында оларға жауаптарды жазуды ұсынсам ба екен, жоқ керісінше қандай бір бейнеролик көрсетіп сол тақырып, сол бейнеролик аясында олардың пікірлерін білсем бе екен деп сіз түрлі медиа құралдарын, технологияларды қайсысын тиімді қолдануға болатынын бүгінгі сабақ тақырыбына байланысты, оқу мақсатына байланысты қайсысы тиімді болатындығы жайында таңдап шешім қабылдауыңыз керек. Технологиялар мен ресурстар, оқу стратегиялары, әдістерді де. Мысалы оқылым болатын болса, ол қандай оқылым? Скэнинг ба, жоқ скиминг ба, яғни көз жүгіртіп оқу ма, жоқ мұқият оқу болады ма, қандай форматта оқу болады? Ресурстар, мысалға мен кітаптағы тұрған мәтінді ала беремін ба, жоқ әлде басқа мәтін іздестіремін ба? Немесе мен сыныбымда отырған өте ағылшын тілін жақсы білетін Әсел деген қызым бар, оқушы. Әселге мен басқа ресурс дайындаймын ба? Яғни Әселге мен мүмкін академиялық тілде жазылған күрделі мәтін дайындап келетін шығармын. Өйткені Әсел курстарға барып жүрген қыз, оның ағылшын тілі бойынша деңгейі жоғары. Неге мен түсініп тұрмын, Әселге бұл мәтін қызық болмайды. Неге ол мәтінмен шектеліп қалып, керек мүмкін жақсы бір жаңағыдай Әселдің потенциалын, әлеуетін ары қарай дамытатын, дамуын тоқтатып қоймайтын, тежемейтін, керісінше ары қарай оған дамуға мүмкіндік беретін ресурс алып келетін шығар. Сонымен бұл айттым, оқу материалдарын игерту әдістерін ойластырасыз, қандай да бір жаңағы тапсырманы балалар қандай жолдармен, қандай әдіс тәсілдермен, қандай стратегиялар арқылы игеру, оларға оны жеңілдеу болады, тиімді болады, қызық болады дегенде оқу процесінде ұйымдастыру. Мысалға соны жұптық жұмыс арқылы берсем бе екен, осы жерде топтық жұмысты кіріктіріп жіберсем бе екен, қосымша бір жақсы ашық сұрақтарды қосып топтық жұмыс болғандықтан жұмыстың деңгейі жоғары болу керек қой. Бұл жерде бәрі оған бірлесіп оқушылар пікір таласып ойларын айтып түрлі аспекттен қарастырып жаңағы проблеманы жан жақты қарастырып әртүрлі ой айта алатындай жайт болу керек. Бір ғана дұрыс жолы бар, нәрсені топтық жұмысқа беріп қойып қарап отырған әрине дұрыс емес. Ол жерде қандай пікірталас, қандай ой талқылаулар, қандай пікір алмасу болады. Әрине болмайды. Бір бірін толықтырып, бір біріне қарсы пікір айтып, бір біріне сұрақ қою болмайды ғой. Бір ғана дұрыс жолы бар, тапсырма беріп қойып отырсақ. Және өзіңіз оқу құралдарында ойластырасыз, ақпараттық коммуникациялық технологиялар жаңа мен қандай қайсысын қолдансам тиімдірек болады деген сияқты жайттарды. Келесі қадам, төртінші қадамда біз не істейміз? U деген әріп Utilize Technology, Media Materials, технологиялар, медиа материалдарды қолданасыз. Сіз таңдадыңыз, сіз шешім қабылдадыңыз, мен мынаны
қолданам, бүгін Jamboard қолданам, мысалға, немесе Google Forms-ты қолданам, немесе Мира тақтасын қолданам деп шешім қабылдадыңыз ба? Енді сол технология, медиа және материалдарды алдын ала қарап шығу керексіз. Өзіңіз, яғни ол бойынша біліміңіз толықтай болу керек, оны қалай қолдану керек екенін, оның артықшылығы неде, оның мүмкіндіктері қандай деген жайттар бойынша өзіңіз сол материалдарды сол құрылғыға сай етіп дайындайсыз, сауалнаманы осы мысалы Google Forms-қа салып дайындайсыз. Жоқ қандай да бір оқушылардың пікірін білгіңіз келсе, жаңағы Jamboard немесе Padlet тақтасын оқу ортасын дайындайсыз, оқушыларды дайындайсыз. Яғни оқушыларға да, егер олар оны бірінші рет қолданып тұрса, Padlet тақтасын мысалы, оны қалай қолдану керек бойынша инструкция берілу керек пе балаларға, және балалар оны түсінгеніне кепілдік болу керек. Балалармен жақсы кері байланыс орнатып, түсінгеннен кейін барып іске кірісуге болады. Оқу эксперименттерін жүргізгіңіз келеді. Яғни сіз оны алдын ала бір пробный дейді ғой, мынау вариантын жасасаңыз да болады. Содан кейін барып балаларға тапсырманы беруге болады. Өйткені кейде балалар егер бір жасап көрмесе, бірден тапсырмаға кіріскен кезде сенімділік төмен болса, қандай да бір жайттарды дұрыс естімей қалған болса, оның нәтижесіне әсер етеді. Ол мысалға есептің шығаруын біліп тұр, бірақ жаңағы құрылғыны қалай дұрыс қолдану керек екенін білмей қалды, немесе жазып қойды, бірақ отправить, яғни жіберу деген нүктені батырманы баспай қалды, содан кейін оның жауабы уақытылы көрінбеді деген сияқты жайттар әрине жұмысты тежеп, баланың кішкене мотивациясына әсер етуі мүмкін, орындап қойған нәрсені көрсете алмай қалса. Сондықтан баламен жақсы кері байланыс орнату керек, бәрі түсінгендігіне. Келесі қадамда біз не істейміз? Бесінші қадамда оқушыны қатыстыру талап етіледі. Яғни оқушыларды оқу материалын белсенді еруге қалай жұмылдыратыныңыз туралы ойлануыңыз керексіз. Біз оқу процесінде максималды оқушылардың максималды санын қамтуымыз керекпіз. Мүмкіндігінше оқушының барлығын, 30 оқушы болса 30 оқушыны процесіне тарту керек, 35 оқушы болса 35 оқушы, өте қиын жұмыс екенін түсініп тұрмын. Бірақ сіз жоспарлау барысында осыны ойлануыңыз керек. Осы тапсырманы мен жаңа стратегияларды ойластырдыңыз ғой, белгілі стратегияны ойластырдыңыз, әдісті немесе жұмыс формасын ойластырдыңыз, жұптық немесе үштік жұмыс немесе топтық. Сол форма, сол жұмыс формасы, сол стратегия, сол әдіс сізге оқушылардың барлығы оқу процесіне тартуға көмектесе ме, шын мәнісінде көмектеспейді ме? Осы жұмысқа қатыспай қалатындар болу мүмкін бе? Осы тапсырмадан тыс қалып кету қаупі бар оқушылар бар ма деген жайттарды ойлануымыз керек. Бүкіл сынып деңгейінде де, жеке оқушылар деңгейінде де анықтап алу керек. Мысалға топтық жұмысты мүлде ұнатпайтын Зарина не істейді екен, осы топтық жұмысқа қосыла ма, қосылмай ма, немесе өте алғыр оқушы Медеу, ол әрдайым идеяны бірінші айтады, әрдайым жауапқа тез жетеді, түрлі идеясы бар креативті бала. Топтық жұмыс барысында ол бірден түрлі идеялар айтып басқаларға ойлану, басқалардың ойлануын тежеп қоймай ма, басқалар оны қолдап қоштап, иә қосыламыз, иә қосыламыз, сенікі дұрыс болды, осыны айта салайық, иә мете күшті идея, осыны айт сен деп қана қойып, олардың бойынан ешқандай ойлау процесі жүрмей қалу қаупі бар ма жоқ па, соны ойластыруымыз керек. Мүмкін медеуді біз эксперт ретінде сайлайтын шығармыз, мүмкін медеуді мен өзім көмекші ретінде алатын шығармын, немесе медеуге басқа бір өзіне қасына бір оның деңгейіне бір сай бір оқушыны беріп, оларға белгілі бір жобамен айналысуға мүмкіндік беремін бе, басқа бір ашық керемет тапсырма беремін бе, олар сабақтың соңында маған бүгінгі тақырыбымды қорытындылап беретіндей жақсы бір тапсырманы ортаға салып жүргізіп береді ме. Яғни оның потенциалын мен барынша қолдану керекпін, плюс басқалардың жұмысын тежеп қоймайтындай жағдайды ойластыру керекпін. Өйткені ол расында кейбір сыныптарда ондай оқушылар бар ғой, бізде өте ауыр, өте керемет сондай қабілеті жоғары оқушылар кейде топтық жұмыс кезінде сол балалар не істейді, басымдық тартып кетеді. Демек біз жоспарлау барысында осыны ойлану керекпіз. Келесі сабақты жоспарлау моделінде алтыншы қадам evaluate, revise дейді, бағалаңыз және қайта қарап шығыңыз. Жоспарыңызды шамамен уже жасадыңыз, енді сіз не істейсіз, бағалайсыз, қайта қарап шығасыз, иә
қойған оқу мақсаттарына қол жеткізілді ме? Яғни сіздің нау берген нелеріңіз, жоспарлаған тапсырмаларыңыз, оған кіріктірген стратегияларыңыз сізге оқу мақсатына жетуге мүмкіндік берді. Ой, сізге емес, кесімше, сіздің оқушыларыңызға оқу мақсатына жетуге мүмкіндік беріп тұр ма? Осы сабақты жақсартуға болады ма? Тағы қайта қарап отырып, кейбір жерлерде, кейбір жайттардың назардан тыс қалғанын байқап қалуыңыз мүмкін, немесе тағы да бір жайттарды қосқыңыз келуіңіз мүмкін, жақсартуға болады әрине қайта қарап барысында. Сіз таңдаған технологиялар, медиа және материалдар ұтымды болды ма? Негізі бұл сабақты осы алтыншы қадамда сабақты өткізіп болғаннан кейін де жасауға болады. Сабақты өткізбей тұрып жасаған бұл негізі тиімдірек болады. Өйткені жоспарлап болдыңыз, бірсыпыра енді қайта қарау барысында кейбір жайттар, кейбір инсайттар сізге келуі мүмкін. Сонда сіз жоқ, менде мына жерде осы мына тапсырмады мен істеймін, менің оқушыларым барлығында осы Padlet тақтасында жұмыс істеу мүмкіндігі болмай қалады ау, немесе менің оқушыларым барлығы осы сауалнамаға Google Forms арқылы жауап бере алмай қалады ау деген сияқты ма, сізге бір ойлар келуі мүмкін. Сол кезде мүмкін оны алмастыру керек шығар басқа бір қол жетімді ресурстар арқылы, материалдар арқылы. Осы сабақта басқа технологиялар, медиа және материалдарды қолданғанда жақсырақ болуы мүмкін бе еді деген сияқты ой кейін келмес үшін әрине жоспарлап болғаннан кейін жақсылап бір көз жүгірту барысында ол идеялардың сабақ болмай тұрып келгені бізге әрине тиімді, иә, өйткені сабақтың нәтижесін жақсартады. Олардың алған тәжірибесі жалпы алғанда бұл нәтиже берді ме? Енді бұл сұрақ оқушы сабақты өткізіп болғаннан кейін оқушылардың алған тәжірибесі жалпы алғанда оң нәтиже берді ме деген сұрақ әрине сабақты өткізіп болғаннан кейін өзімізге қоятын рефлексияға арналған сұрақ, иә. Жақсы әріптестер, осымен менің сіздерге бүгінгі таныстырғым келген модель осы. Үшеу деп аталатын модель, сабақты жоспарлау барысында қолданыңыздар. Сонда бұл сабағыңыздың жоспары жүйелі болады және сізге белгілі бір жайттардың алдын алуға көмектеседі, белгілі бір жайттарды жақсартуға, сабақтың жалпы нәтижелі жақсы болуына көмектеседі деп сенемін. Сонымен өздеріңіз тағы да интернеттен толығырақ мәлімет аламын десеңіздер, осы үшеу тәсілі модель туралы ізденіп қарасаңыздар болады. Бүгін сіздермен болған мен Сапарбаева Замира. Сұрақтарыңыз, комментарийлеріңіз болса қалдырыңыздар, қарастырып сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамын. Назарларыңызға және өздеріңіздің білімдеріңізді арттыруға, біліктеріңізді арттыруға қосып отырған үлестеріңіз үшін рахмет. Сау болыңыздар.